Сәлем, достар. Лайк басып, ана басып келіп, колокольчик басып, комментарий жазыңыздар. Иә. Біздер бүгін не кезекті ойынымызды ойнаймыз, иә? Иә. Бізде балалар білмейді қандай ойын екенін, оны мен айтатын боламын қазір. Арнамызға тіркеліп, лайк лайк басып кетіңіздер, бізді қолдап. Ал ендеше бастайық. Кім бірінші бастайтын? Сулифа, ойнап алыңдар. Или былай, бұл жол Сулифа ойнамай ақ қойыңдар, үлкеннен бастайық, өйткені қазір Дарын бірінші болып кетеді, бәрін біліп алады да. Сол үшін Дарын, Алихан, Айзере болады. Жарай ма? Келісесіңдер ма? Иә. Болды онда. Ал, достар, бізде бірінші ойынымыз мына. Берілген нелер бар ғой, фигуралар бар ғой, Дарын. Үш, Соны орнына қоямыз. үш бұрыш, домалақ бізде и тік төрт бұрыш, иә? Соны орнына қойып шығуымыз керек. Каждый, мысалы, домалақ қолыңа алдың ба, тек домалақтың ғана үстімен секіресің, Дарын. Түсіндің ба, міне? Тек домалақтың ғана үстімен секіріп, сол домалаққа әкеп орналастырасың, міне. Мында домалақ, төрт бұрыш, мында үш бұрыш. Түсіндің ба? Уақытқа жұмыс жасайтын боламыз. Қазір мен уақытты қосып алайын. Сосын кім аз уақытта жинайды, сол бірінші орын алатын болады, жарай ма? Соған мен күшті бірдеңе алып беремін. Жарай ма? Қазір алған жоқпын, бірақ алып беремін, жарай ма? Иә. Қалағандарыңды. Бір, екі, үш, кеттік. Міне, уақыт қосылды. Аха, тік төрт бұрыш. Аха, дұрыс. Дұрыс, аяғыңа жабысып қалды ма? Жарайды, ештеңе, қазір жөндейміз. Тұра берсін. Бұл уақыттан кетіп жатыр. Аха. Аха. Алып тастай сал. Алып тастай сал, кете бер уже. Аха. Кән, дұрыс, уақыт кетті. Енді екіншісі. Дұрыс, дұрыс. Екіншісі. Екіншісі қандай? Үш бұрыш алдың ба? Аха. Мхм. Иә. Иә. Аха. Мхм. Үш бұрышқа қоямыз. Аха. Дұрыс, екі. Екеуіне алдың. Үшінші бізде дөңгелек, иә? Аха. Аха. Дар. Дар. Ал, стоп. Бізде 51 де 50 секундта аяқтады. Жазып қояйық. Бізде екінші кезекте, иә? Алихан, иә? Дөңгелектен бастайтын болдың ба? Қазір онда мен уақытты қосып алайын. Бір, екі, үш, кеттік ал. Аха. Оны тураламай ақ қойыңдар, уақыт кетеді. Аха. Дұрыс. Қатты алысып қойдың ба? Мхм. Арасын тастап кетіп жатсың ғой сен. Аха, дұрыс. О, Әлихан, сен жам арамдық істеп жатсың. Тастап, тастап кеттің арасына. Стоп. 38 де 1. Ал, достар, бізде үшінші кезекте Айзере, иә? Айзере, бастайсың ба? Дайын болсаң, ал уақытты қосамыз. Бір, екі, үш, кеттік. Аха, аха. Аха. Молодец. Дұрыс. Екінші дөңгелекті таңдады. Мхм. Мхм. А, сөйтіп келе сал, иә. Қатты секіре алмайсың сен. Аха. Дұрыс. Үшінші үшбұрыш. Аха. Мхм. Секір, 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 уақыт кетіп жатыр. Ал, давай, давай, қой, қой, қой. Жүгіріп қой. Стоп. 42 секунд 24 миллисекундта. Ал, достар, бізде екінші ойын мына тұрған бағаналардан қиратпай өту керек, иә? Ал, достар, бізде екінші Алихан. Алихан, бастай берсең болады. Мхм. Бастай бер. Көріп тұрған жоқсың ба? Иә. Біреу Аха, кетті. біреу кетті. Құлаған жоқ. Екеу кетті. Үшеу. Екеу құлады. Алиханда да екеу болды, молодец. А, иә, үшеу құлаған екен ғой, мен байқамай қалыппын біреуін. Алихан бізде үшеуін құлатыпты. Ал бізде үшінші Айзере, иә, бізде. Ал жүре берсең болады. Жүре бер. Аха. Ашпаймыз көзді. Біреу кетті. Екеуі құлады. Үшеу, төртеу. Болды, молодец. А, бізде бірінші ойын бойынша бізде Алихан жеңді да, екінші ойын бойынша бізде Дарын жеңді, иә? Бірде бір болып тұр. Енді решающий не керек болып тұр бізге, кімнің жеңу керегі, иә? Соны балалар айтады, мынаны тағы да ойнайық дейді. Сонда сол адам жеңіске жететін болады дейді. Онда, Дарын, сенен бастайық, иә? Иә. Секіріп өтесіңдер ма? Иә. Жарайды. Мен көзін жұмып. Иә. Тұрып тұр, иә, барлығы, иә. Ал, Дарын, секірем дейді, секіре ғой. Аха. Біреу. Екеу, үшеу, төртеу кетті. Бесеу кетті. Алтау кетті. Ал, Алихан, сен кел, кел, көзіңді жұмайық. Келесі бізде Алихан, осы решающий не? Секір, аха. Алихан көріп тұрған сияқты. Көрініп тұрған сияқты, иә? Көрініп тұр ғой мынау. Біреу. Болды. Алихан ұтты. Алихан ұтты. Бүгінгі ойынның жеңімпазы Алихан. Алихан ол жаңа екі турда да жеңілді ғой, ол жеңіліс тапты. Не алайын, не аламыз саған, Алихан, ертең алатын боламыз, иә? Мынандай жейтін зат болады. Алып беремін саған да. Не қалайсың, Алихан? Чипс. Чипсы? Жарайды, ертең Алиханға чипс алып беретін боламыз. Мына қыз, иә, ренжіп, мен де секіремін дейді. Ал секіре ғой, Айзере. Секір. Аха. Қатты қатты секір. Аха, молодец, құлаған жоқ. Секір. Біреу кетті, екеу кетті. Аха, давай, давай. Мейлі, жүрсең де болады. Аха. Төртеу кетті. Төртеу құлады. Бесеу құлады, алтау құлады. Жоқ. Болды. Жетеу Енді құлады. алтау болады. Алтау ма? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Иә, алтау құлапты. Дарынмен бірдей болды Айзере бізде. Достар, бізде бүгінгі видео аяқталды. Лайк басып, комментарий. Иә. Ойындар ұнады ма? Бүгінгі менің дайындаған ойындарым ұнады ма? Иә. Иә. Бізде бүгін Алихан жеңіске жетті, иә? Ол чипсы сұрап тұр, ертең алып беретін боламын. Ал, достар, сау болыңдар. Болыңыздар.